Армысыздар, назарларыңызға осы аптаның қорытынды жаңалықтарын ұсынамыз. Парламент мәжілісі депутаттарының сайлауында дауыс берудің алдын ала нәтижелері шықты. Партиялық тізім бойынша көш басында Аманат, одан кейін Ауыл партиясы. Орталық сайлау комиссиясының мәліметінше, өңірлерден жедел деректер бойынша сайлаушылар тізіміне 12 миллионнан астам азамат енгізілген, ал оның ішіне дауыс беруге 6 миллионнан астам азамат қатысқан. Осылайша ең жоғары дауыс жинаған Аманат партиясы 53,90%, ал ең төмен дауыс жинаған Байтақ Жасылдар партиясы 2,30%. Бәріне қарсымын бағанын 200 мыңнан астам адам таңдаған. Сайлау күні Қазақстан бойынша учаскелерде 41 шет мемлекет пен 12 халықаралық ұйымнан 793 байқаушы жұмыс істеген. Қазақстанда сондай-ақ шетелдегі сайлау учаскелерінде байқаушылардың өкілеттіктерін жүзеге асырған. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіровтің айтуынша, дауыс беру күні 80 мыңнан аса ұлттық байқаушы жұмыс атқарған. Қазақстандықтар дәстүрлі түрде Наурыз мейрамын атап өтті. Биыл әлемнің түкпірінде Наурыз тойланып, ал Астанада Наурыз көже рекорд орнатылды. Мейрам күні Қасым-Жомарт Тоқаев тәуелсіздіктің 25 жылдығы монументі жанындағы алаңда наурызға арналған мерекелік іс-шараға қатысты. Бұдан бөлек халық әртүрлі деңгейде мейрамды тойлап өтті. Тек елімізде емес, шетелде де қазақстандықтар наурыз тойлап, мерекені атап өтті. Ал астаналықтар осы орайда наурыз көже жасаудан Қазақстан рекордын жаңартты. Қазақстан рекорды орнатылғанын куәландыратын сертификат Астана әкімдігіне және Байқоңыр ауданының әкімдігіне берілген. Барлығы 2100 литр наурыз көже дайындалған. Рекорд 2023 жылдың 22 наурызында тіркелген. Бұған дейінгі рекорд түркістандықтарға тиесілі болған. Олар 2000 литр наурыз көже жасаған. Қазақстанда қасиетті Рамазан айы басталды. 22 наурыз түнде еліміздің мешіттерінде тарауих намазы оқылды. Биыл халық оразаны 29 күн ұстайды. Муфтияттың хабарлауынша, сәуір айының 17-нен 18-не қараған түн қасиетті Қадыр түні. Рамазан айы 23 наурызда басталып, 20 сәуір оразаның соңғы күнімен аяқталады. 21 сәуір күні ораза айт мерекесі тойланады. Биыл Рамазан айы 29 күнге созылады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы Рамазан айындағы пітір садақа мөлшерін 535 теңге деп бекіткен. Рамазан айының басталуымен президент Қасым-Жомарт Тоқаев халықты құттықтады. Оның құттықтауын Ақорданың ресми сайты жариялады. Сіздерді қасиетті Рамазан айының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл күллі мұсылман қауымы үшін мән маңызды айрықша мезгіл. Адамзатты рухани тазаруға және жан-жақты кемелденуге бастайтын осы айда төзімділік, жанашырлық, имандылық сияқты құндылықтар кеңінен дәріптеледі, деді президент. Ал бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы республикалық бас мешітте алғашқы тарауих намазына қатысып, Алла тағаладан елдің амандығы мен берекесін тіледі. Айлардың сұлтаны болған Рамазанның қадір қасиетіне тоқталып, мүбәрәк мерзімді ізгі амалдармен көркемдеуге шақырды. Сондай-ақ бас мүфти республикалық бас мешітте Құран хатым етіп, тарауих намазын өткізетін қариларды жамағатқа таныстырды. Айта кетейік, еліміздің барлық мешітінде ауызашар беріліп, тарауих намазы жалғасады. Сейсмикалық станциялар желісі 21 наурыз күні сағат түнгі 11-ге таман жер сілкінісі тіркелгенін мәлімдеді. Жер сілкінісінің ошағы Алматыдан оңтүстік батысқа қарай 848 шақырым қашықтықта, яғни Ауғанстан аумағында орналасқан. Жер сілкінісінің магнитудасы 7,8 балды құраған, ал тереңдігі 120 км. Зілзала Шымкент Тараз қаласында 3 балдық, Алматы, Түркістан, Қызылорда аймағында 2 балдық деңгейде сезілді. 21 наурызда сағат 22:47-де Шымкентте 3 балдық жер сілкінісі тіркелді. Зардап шеккендер мен қираған ғимараттар жоқ. Жер сілкінісінің ошағы Ауғанстанда болды. Қазақстан бойынша жер сілкінісі Тараз, Алматы, Астана, Қызылорда, Түркістан облыстарында да сезілді. Бізде жер қимылдап отыр. Қараңыздар. Алла сақтасын. 23 наурызда футболдан Қазақстан ұлттық құрамасы өз алаңында Словенияға есе жіберді. Астана аренада өткен матч 1-2 есебімен аяқталды. Қазақстан-Словения матчы Астана арена стадионында өтті. Кездесу жергілікті уақыт бойынша 9:00-де басталды. Қазақстандықтар бірінші таймда есеп ашып алға шықты. Голдың авторы ақтөбелік Максим Самародов болды. Алайда екінші таймда словениялықтар камбэк жасап 1-2 есебімен жеңісті жұлып әкетті. 2024 жылғы Еуропа чемпионатының іріктеу матчында енді Қазақстан 26 наурызда Дания құрамасын қабылдайды. Ойын жергілікті уақыт бойынша сағат 19:00-де басталады. Осымен апта легі тәмам. Ақпараттардың толық нұсқасын Қазақ Ньюс сайтынан оқи аласыздар. Біздің әлеуметтік желілерге тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.